Армысыз ардақты ағайын, эфирде жаналықтар сіздермен бірге Рахат Сейтқан сурд аудармада Оксана Течка. Алдымен аңдатпаға зер салайық. Қонайда атқарылар жұмыс көп. Облыс әкімі шағын аудан тұрғындарымен кездесіп, толғандырған сауалдарға жауап берді. Инклюзивті білім беру қоғам қажеттілігі. Ерекше балаларға арналған оқыту кешенінде ашық есік күні өтті. Қостанайда ірі көлемде есірткі тәркіленді. Қылмыстық іске қанша адамның қатысы бар? Оларға қандай шара қолданылмақ? Сала мамандары мәлімдеме берді. Жыл басынан бері 94 миллиард теңге шығын өтеліп, активтер қайтарылды. 5 қылмыстық топ жойылды. Бұл туралы президент қабылдауында болған қаржылық мониторинг агенттігінің төрағасы Жанат Елиманов айтты. Оның сөзінше агенттік 22 қаржы пирамидасының жолын кескен, 11 жасырын казино мен 2 букмекерлік кеңсе жабылды. Бюджет қаржысын жымқыру фактілері бойынша отын энергетика кешенінде, коммуналдық қызмет көрсету және газ саласында бірқатар іс тергеліп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев шетелге заңсыз қаражат шығарудың және ұлттық жобаларға бөлінетін қаржыны жымқырудың жолын кесуге бағытталған бірқатар тапсырма берді. Құрғақшылықтан зардап шеккен диқандар несие төлеу мерзімін кейінге шегере алады. Үкіметте өткен жедел кеңесте осындай шешім қабылданды. Премьер-министрдің орынбасары, сауда және интеграция министрі Серік Жұмағариннің айтуынша, аптап ыстық пен жауын шашынның аздығынан кейбір шаруалар зардап шеккен, сондықтан оларға қолдау көрсетілмек. Әрі биылдан бастап алғаш рет мал азығын жинауға жеңілдетілген бағамен дизель отынының қосымша көлемі бөлінетін болды. Риддер қаласының жылу жүйесін жөндеуге 8 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Үкімет тиісті қаулы қабылдады. Қаражаттың басым бөлігі қазандықтар мен жылу электр жаңартуға бағытталған. Еске салайық, биылғы көктемде Риддердегі нөмірі 6-шы жылу электр орталығында апат болып, шаһар халқы жылусыз қалған еді. Осы аталған орталықты күрделі жөндеуден өткізу жоспары бар. Бұдан бөлек Семей қаласының коммуналдық инфрақұрылымы да жаңарады. Бүгінде қаладағы 322 шақырымды құрайтын жылу желілерінің 68% әбден тозған. Соның кесірінен былтыр 337 апатты жағдай тіркелді. Толық жөндеу жұмыстарын жүргізуге үкімет 16,13 миллиард теңге бөліп отыр. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жұмыс сапарымен Қонай шағын ауданында болды. Құрылыс жұмыстарымен танысып, тұрғындармен кездесті. Азаматтардың шағымы мен ұсынысын тыңдаған өңір басшысы жауапты тұлғаларға тапсырма жүктеп, мәселелер жақын арада шешімін табатынын жеткізді. Кездесу жайында толығырақ. Бүгінгі күні Қонай шағын ауданындағы кейбір үйлер әлі де пайдалануға берілмеген. Бұл баспаналарда қазірдің өзінде ішкерлеу жұмыстары жүріп жатыр. Сол себепті де облыс әкімі ең алдымен өзекті мәселеге айналған кейбір тұрғын үйлерді аралап, мән-жайды өз көзімен көріп қайтты. Құрылыс жұмыстарының аяқталмауы мердігерлік ұйымдардың жауапсыздығынан екендігін алдыға тартқан өңір басшысы жауаптылар жауапқа тартылатынын айтты. Обещали прошлому руководству, ничего нету. Осыдан 2 ай бұрын келгенімде мердігерлік ұйым өкілдері құрылыс жұмыстары жақында аяқталады деп уәде еткен болатын. Әлі де нәтиже жоқ. Бұлай жалғаса бере алмайды. Біз сіздерге сендік, жұмыс аяқталады деп жоспарладық. Бұл жерде тұрғындарға қолайсыздық тудырылып жатыр. Биылда аяқталатынына күмәніміз бар. Болмаса келісімшартты үзуіміз керек болады. Бұдан әрі соз алмаймыз. Қазір Қонай шағын ауданында 10 үй пайдалануға берілген. Ондағы тұрғындардың саны 250-ге жуық. Биыл тағы да 8 үй жалға беріледі деп жоспарланып отыр. Бірінші 83-ші номерлі көппәтерлі баспаналардың құрылысы шілде айының соңында аяқталуы тиіс. Бұдан бөлек мұнда жақын арада жеке құрылыс аймағы салынбақ. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңге бағытталады деп көзделген. Қостанай Рудный тас жолы жағынан шағын ауданға кірме жолдардың құрылысы да жалғасады. Бір үй қолданысқа енгізілді. Екінші үй келесі аптада пайдалануға беріледі. Кейін отбасы банк арқылы жұмыстар жалғасады. Барлығы 10 үй пайдалануға берілді. 450 пәтер. 75%, яғни 340 пәтер банк арқылы мақұлданған болатын. Қазір мұнда 237 отбасы тұрып жатыр. Сапар аясында облыс әкімі шағын аудан тұрғындарымен де кездесті. Түрлі мәселелерді көтерген азаматтарды бірнеше сауал алаңдатуда. Олардың басым бөлігі тұрғын үйлердің инфрақұрылымына қатысты.
үйлердің маңындағы қоқыс мәселесі де өзекті болып қала бермек. Тұрғындар әр үйдің жанына арнайы контейнерлерді қоюды сұрайды. Мен осы қоқыс шашығының жанындағы үйде тұрамын. Шағын ауданның барлық тұрғындары қоқысты да осы жерге тастайды. Демалатын таза ауа да жоқ. Кешкі уақытта серуендеп шығу да мүмкін емес. Балаларымызды да ойнауға жібере алмаймыз. Иісі мұрын жарады. Әр үйдің маңына арнайы жәшіктер қашан қойылады? В обязательном порядке, значит, не только вот то, что предусмотрено по благоустройству, да? Шағын ауданның инфрақұрылымын жақсарту бізге жүктелген міндетті жұмыс. Қазір жоспар бойынша абаттандыру шаралары үлкен емес. Сол себепті де қосымша тағы да қаражат бөліп, қажетті жұмыстар үшін жұмсаймыз. Бұл жол қоқыс және тағы басқа мәселелеріне қатысты. Есеріңізге сала кетейі, Қонай шағын ауданының құрылысы осыдан 3 жыл бұрын басталған болатын. Жоспар бойынша 30 көп қабатты тұрғын үй бой көтеруі тиіс. Қазір құрылыс жұмыстары жалғасудан. Алайда мердігерлік ұйымдарының салғырттығына мерзімге сай қолданысқа енгізілмей отыр. Жанар Ержанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында медицина ұйымдарының кредиторлық берешегі 3,5 миллиард теңгеден асады. Олардың басым бөлігі мемлекеттік емханалар мен ауруханаларға тиесілі. Қазір көбісі коммуналдық қызмет құрал жадық ақысын төле алмай отыр. Мәнжайды біліп, мәселенің шешімін табу үшін облыс әкімі Құмар Ақсақалов денсаулық сақтау басқармасының басшысымен және ауруханалардың бас дәрігерлерімен кездесті. Биыл облыста денсаулық сақтау саласына бөлінген қаражат 105,14 миллиард теңгені құрайды. Олардың басым бөлігі әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры арқылы жүзеге асырылатын шығыстарға тиесілі. Бұл шамамен 88 миллиард теңге. Алайда медициналық қызметтердің тарифтері медициналық ұйымдардың шығысын толығымен өтей алмайды, дейді басқарма басшысы. Айтуынша, бүгінгі күні облыстағы ауруханалар бірнеше жылдан бері қомақты қарыздан құтыла алмай келеді. Бұған медициналық ұйымдардың толық қаржыландырылмай отырған себеп. Медицина ұйымдары қызметкерлерінің еңбекақы қорының орташа 24%-ға дейін болса, базалық тариф орта есеппен 11%-ға ғана көтерілді. Ал еңбекақы төлеу қорының үлес салмағы орта есеппен қаржыландыру көлемінің 80-90%-ын құрайды. Жүйелі қаржыландырмау кредиторлық қарызға алып келді. Қазір берешек 3,16 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде еңбекақы мен салықтар 941 миллион теңге. Дәрі-дәрмектер 2,11 миллиард, коммуналдық қызметтер 605 миллионға жуық. Айта кетейік, медицина ұйымдарының өткен жылдардан бері мерзімі өткен берешегі де бар. Бұл шамамен 635 миллион теңгені құрайды. Мәселен, Қостанай облыстық балалар ауруханасының 2022 жылғы берешегі 175 миллион теңге. Мекеме дәрі-дәрмектер мен препараттар үшін қарыз. Оны өтеу жақын арада жүзеге асырылмақ. Жиын барысында қарызы бар ауруханалардың бас дәрігерлері мән-жайды баяндады. Облыс әкімі кредиторлық берешек кезек күттірмейтін мәселе екендігін алдыға тартып, жауапты тұлғаларды бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Потрачены нерационально. Ең алдымен кредиторлық берешек және медициналық мекемелерде қаражатты ұтымсыз пайдалану мәселесін шешу қажет. Облыстық бюджеттен қаржыландыру жүріп жатыр. Алайда оны мақсатты жұмсап жатқан жоқпыз. Қалыптасқан жағдайды шешу үшін мүдделі орталық мемлекеттік органдармен бірлесе жұмыс істейтін боламыз. Бүгінгі күні борышқа батқан кейбір ауруханалардың есепшоты бұғатталған. Қазір көбісі коммуналдық қызмет, құрал жабдық, дәрі-дәрмек ақысын өтей алмай отыр. Мәселенің шешімі ретінде жақында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау вице-министрінің төрағалығымен селекторлық кеңес өткізілген. Онда Қостанай облысының 4 медициналық ұйымының жағдайы қаралған. Жанар Ержанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Соңғы жылдары Қазақстанда мемлекеттік басқарудың ең жоғары деңгейінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға үлкен көңіл бөлінуде. Осыған орай Аманат партиясының Қостанай облыстық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесінің отырысы өтті. Жиын барысында Бейімбет Майлин мен Сарыкөл аудандары әкімдерінің осы мәселені шешу жолдары талқыланды. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесінің басты тақырыбы Сарыкөл мен Бейімбет Майлин аудандарының жемқорлық саласындағы жұмыс барысы. Мақсат – ашық әрі әділетті экономика құру. Қолдан жасалған монополияларды түбегейлі жойып, сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл қою. Жиында Бейімбет Майлин және Сарыкөл аудан әкімдерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жоспары мен оны шешудің тиімді тетіктері қарастырылды. Жемқорлықты болдырмай алдын алу факторлары да талқыланды.
Сыбайлас жемқорлық мемлекеттік басқару тиімділігінен, елдің инвестициялық тартымдылығының төмендеуіне әкелетіні, үдемелі әлеуметтік экономикалық дамуды тежейтіні мәлім. Сондықтан Сарыкөл ауданы бойынша мемлекеттік қызмет көрсету саласын дамыту, және мемлекеттік ақпарат жұмысын ақпараттандыру, мемлекеттік қызметшілерін азаматтармен тікелей байланысын қысқарту, сыбайлас жемқорлық құбылыстар үшін жағдайларды азайту бойынша кешенді шаралар қабылданды. Сарыкөл ауданы бойынша сыбайлас жемқорлық қарсы келісті жұмыстар атқарылғанын атап өткім келеді. Сарыкөл көмек алатын фронт офисінде Сарыкөл ауданы әкімінің тұрақты негізде азаматтарды жеке қабылдауы 2024 жылы бір кездесу 23 жылы бір өткізіп барлық мәселелер бойынша түсіндірмелер беріліп отырады. Аудан кітапхана ғимаратында мәдени көпшілік шаралар тұрақты өткізілетін парасат жол орталығы ашылды. Қазіргі таңда үш тікелей эфир, төрт күңірлік түспен сегіз түсіндіру кездесуі өткізілді. Барлық іс шаралар Сарыкөл ауданының әлеуметтік желілерінде жарияланды. Бейімбет Майлин ауданы бойынша да сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру жөніндегі уәкілетті органдар жұмысы, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде жастар үшін іс-шаралар, әртүрлі конкурстар өткізу, форумдар ұйымдастыру жолымен жүргізіледі. Түрлі мақсатты топтардағы қоғамдық пікір көшбасшылары жұмысқа тартылып, адалдық пен әділеттілік қағидаттарын сақтау туралы үндеулер таратылуда. Для устранения коррупционных рисков принимаются следующие меры. Это коррупцияны болдырмау үшін мемлекеттік органдар тарапынан қоғамдық бақылау жұмыстары жүргізілуде. Президент айтқандай, мемлекеттік қызметкерлерге қоғам тарапынан тиісті қадағалау болуы шарт. Мемлекеттік қызметтің толықтай ашықтығы да жемқорлық дертін болдырмауға өз әсерін тигізеді. Шара қорытындысы бойынша қос ауданның мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттырып, көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің сапасы мен қол жетімділігін одан әрі толықтырулар жобасы баяндалды. Азаматтардың саладағы уәкілетті органның қызметіне деген сенімін нығайту бойынша шараларды жалғастыратынын атап өтті. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай, телеарнасы. Біріксек барлық қиындықтарды еңсереміз дейді Жанашыр Бол қорының еріктілері. Көптеген жылдар бойы жоба ондаған адамдарға қиын өмірлік жағдайдан шығуға қол ұшын созып, тығырыққа тірелген сәтте қажетті көмек көрсете алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесінде облыстың 60-тан астам ұйымы өз бақтарын сынады. Арасынан 9 жоба үздік атанды. Оның бірі Асар жобасы. Жанашыр Бол қоғамдық қоры өз ойларын жүзеге асыруға 700 мың теңге көлемінде қаржылай қолдауға ие болды. На протяжении нескольких лет общественный фонд Жанашыр Бол. Қор өмірдің қиын жағдайларына тап болғандарға көмектеседі. Осы уақыт ішінде олар көп балалы және аз қамтылған. Мәселелері бастан асатын адамдарды азық түліктермен жан жақты қамтамасыз етуге бар күштерін салды. Көмесе мұндай отбасылардағы көптеген проблемалар адамдардың сауатсыз не қажет екенін және белгілі бір жеңілдіктерді қалай алуға болатындығын білмеуінен туындайды. Сондықтан құжаттарды рәсімдеуге және көмек қолын сұрап келген азаматтардың проблемаларын шешу жолын іздеуге бағытталған мүлдем жаңа жоба ашуды ұйғарған. Бүгінгі күні цифрлық технологиялар ғасырында азаматтар қарапайым. Мысалға онлайн ЭЦП кілтін ала алмайды. Ал бұл кілтсіз электрондық үкіметке кіруге мүмкіндік жоқ. Сонымен Жанашыр Бол волонтерлері электрондық кілтті алуға және ЕГОВ порталында сол анықтамаларды жасауға көмектесіп, әрқайсымен жеке-жеке жұмыс істейді. Буквально недавно к нам обратилась семья. Бізге бірер күн алдын тұрғылықты мекенжайға тіркелмеген отбасы жәрдемақы ала алмай жүргендіктері туралы хабарласты. Осындай жағдайлар қазіргі күні өте өзекті. Жалпы жоба мұқтаж балалар мен отбасыларға құқықтық және психологиялық көмек көрсетуге бағытталған. Ол үшін WhatsApp платформасы жұмыс істейді. Онда әрбір адам жүгіне алады және міндетті түрде кері байланыс алады. Дәрі-дәрмектерден бастап төсек орынға немесе тұрмыстық химияға дейін материалдық сипаттағы үлкен көмек көрсетеді. Сондай ақ Жанашыр Бол көп қабатты үйде тұратын мүгедекке пандус жасау мәселесі бойынша мәселені көтеруде. Ұйымға әртүрлі жағдайлар бойынша көмекке жүгінеді. Жас үлкен немесе өз құқықтарын білмейтін адамдар да кездеседі. Бұндай адамдар көбіне өздеріне қажетті қызметті ала алмайды. Мысалға алимент, жәрдемақы және тағы да басқалары. Ал жоба аясында қор үйлестірушісі мәселені шешудің басқасында жүреді және керекті нәтижеге қол жеткізеді. Хотел бы поблагодарить волонтеров Жанашыр Бол.
Мен еріктілерге алғысымды білдіргін келеді. Азық-түлік жиһаздармен көмектесті. Өзім 2010 жылдан бастап үй кезегінде тұрмын. Оған қол жеткізгенше баспана жалға алуға тура келіп тұр. Қиыншылық жоқ емес, бірақ осындай қорлардың арқасында барлығы өз қалпына келуде. Құрамға қоғам қайраткерлерінен бастап, заңгерлер мен журналистерге дейінгі түрлі саланың өкілдері кіреді. Сондықтан қор мүшелері заң көмегін көрсете алады. Сонымен қатар адамдардың құқықтық сауаттылығын арттыру және әлеуметтендіру мәселелері бойынша семинарлар мен дөңгелек үстелдер ұйымдастырады. Одан бөлек WhatsApp платформасында арыз тастап керек кеңес алуға мүмкіндік бар. Гүлім Қажымқызы, Қостанай телеарнасы. Қазіргі уақытта мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс істеуде инклюзивті оқыту маңызды. Бұл гуманизмге, руханиятқа келетін ерекше сала. Сондықтан ерекше балалармен жұмыс істейтін мамандар мен мұғалімдердің білімі мен кәсіби біліктілігі өте жоғары болуы керек. Осы тақырып төңірегінде білім беру кешенінде ашық есік күні өтті. Орталыққа аутизм диагнозы қойылған балалар келуімен танымал. Ол ерекше балалардың ата-аналарының инвестициялары есебінен ашылды. 2022 жылдың қараша айынан бастап орталық мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту қызметтері бойынша мемлекеттік білім беру тапсырысын іске асырады. Негізгі міндет аутизмі бар балаларға олардың шығармашылық, физикалық және интеллектуалдық дамуына жан-жақты көмек көрсету. Основной приоритет при трудоустройстве на работу наш комплекс задается нашим родителям. Біздің кешенде жұмысқа орналасуды негізгі басымдығы ата-анамызға беріледі. Бүгінгі таңда бұл кешенде біздің 15 тәрбиеленушіміздің ата-анасы жұмысқа орналастырылған. Бүгін біз ата-аналарға психологиялық тұрғыдан ғана емес, құқықтық көмек көрсетеміз. Сондай-ақ өз бизнесін, ісін өз бетінше ашуға шешім қабылдаған ата-аналарға мониторинг жүргіземіз. Сондай-ақ қалада қоғамдық бірлестік мүшелерінің ата-аналарының арасынан бірнеше балалар студиясы ашылды. Олардың ата-аналары өз балаларымен ғана емес, басқа балаларға да көмектесе. Бүгінгі таңда кешен 200-ге жуық тәрбиеленушіні білім беру, жаттығу, оңалту қызметтермен қамтиды. Іс-шара аясында мүгедектігі бар жандарды жан-жақты табысты дамытуға бағытталған көпсалалы кешен жобасының тұсаукесері өтті. Сонымен қатар жиынға бизнес және мемлекеттік құрылымдардың өкілдері, орталық тәрбиеленушілердің ата-аналары, орталық әкімшілік және азаматтық сектор өкілдері қатысты. Сейчас очень тесно работаем со здравоохранением, с управлением общественного развития. Біз қазір денсаулық сақтау саласымен, дене шынықтыру және спорт, әлеуметтік даму басқармаларымен тығыз жұмыс істеудеміз. Жақында балалар үшін бірнеше секцияларды ұйымдастырдық. Олар жүзу, футбол, күрес, жеңіл атлетика және балалар бұны жақсы қабылдады. Бұдан да басқа көптеген салаларда қамтылған. Бүгінгі шара жалпы халықты, мемлекеттік мекемелерді ақпараттандыруға арналған. Балалардың қандай екенін және олардың даму деңгейін көрсеткіміз келді. Орталықта 3 жастан 9 жасқа дейінгі 140 тәрбиеленуші қатысатыны нақтыланды. 100 тәрбиеленуші, оның ішінде 92 мүмкіндігі шектеулі балалар үшін тамақтану, ұйықтау және жалпыға міндетті дамыту сабақтары ұйымдастырылған. Бір балаға айына шамамен 70 000 теңге қарастырылған. Мамадар әр балаға жеке даму бағдарламасын құра отырып, әр 3 ай сайын нәтижелерді талдап отырады. Мы уже со старшим ходим 5 лет. Бұл орталыққа үлкенімен 5 жыл, кіші баламен 1,5 жыл келіп жүрміз. Біз түзету сыныбына баратынбыз. Онда аптасына 3 рет 2 сағаттан өте аздық етеді. Әртүрлі жерлерге барып көрдік, бірақ онда ұзақ тұрақтап қала алмадық. Арнайы мектеп ашылады, дегенге қуандық. Бұл орын балаларға өте қатты ұнайды. Демалыс кезінде осы кездерді сағынады. Ешқайда артық жүрістің керегі жоқ. Барлығы бір жерде орналасқан. Осындай орталықтар көп болса деймін. Қойылған міндеттерді іске асыру үшін ұйым ерекше балалардың проблемалары туралы халықты ақпараттандыруға қатысады. Отбасыларға материалдық көмек көрсетеді және сондай балаларды тәрбиелеп отырған отбасылармен түсіндіру жұмыстарын жүргізу бойынша түрлі іс-шараларды өткізеді. Ал ашық есік күні аясында балаларға көмек көрсететін жеке ұйымдарға алғыс хаттар табысталып, меморандумға қол қойылды. Гүлім Қажымқызы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Қарасора 2023 жедел алдын алу шарасы шеңберінде есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері Қостанай облысы аумағында есірткі таратумен айналысқан 11 адамды ұстау бойынша операция жүргізді. Полиция 58 келіден астам марихуананы тәркіледі. Мұнда ірі партияның қара нарықтағы құны 9 миллион теңгеден асады. Есірткі жалға алынған гаражда сақталған. Сонымен қатар өзгелерге тарату үшін шағын көлемде орама жасап отырған. Қылмыстық топ қатысушылары 22 жастан 54 жасқа дейін. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 128-ші бабы тәртібінде 5 күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.
В отношении остальных принято меры пресечения содержания под стражей. Қалғандарына қатысты еш қайда кетпеу туралы қолхат беру түріндегі болтартпау шарасы қабылданды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабының 3-ші бөлігі бойынша басталған сотқа дейінгі тергеу аясында қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қостанай облысында бұрын әшкереленген қылмыстық топтың 2022 жылдан қазіргі уақытқа дейін ет сату бойынша ойдан шығарылған мәмілелер арқылы бюджет қаражатын жымқырған әрекеттеріне қатысты тергеу жалғасуда. Ұрлықтың сомасы 1,16 миллиард теңгеден асады. Еске салайық, ұйымдасқан топты ірі ет өңдеу кәсіпорнының директоры басқарды. Оның құрамына қарамағындағылар, шаруа қожалықтарының басшылары, мал дәрігерлері мен лауазымды тұлғалар кірді. Қылмыстық схема шаруа қожалықтарының қайта өңдеу зауытына жоқ өнімдерді, сондай-ақ қылмыстық топ мүшелері арасында бөлінген субсидиялар алған артық салмағы бар өнімдерді жеткізуден тұрды. Қазіргі уақытта ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелерінің қылмыстық әрекеттеріне қатысы бар 50-ден астам шаруа қожалықтары анықталды. Ұйымдасқан қылмыстық топтың 5 белсенді мүшесі қамауға алынды. Қостанай облыстық достық үйінде жас спортшы Арсений Гизарянға алғыс хат табысталды. 7 жасар палуан аралас жекпе-жек бойынша 3 дүркін әлем чемпион атанды. Мәскеуде өткен жарысқа біршама елдің спортшылары қатысқан. Біздің жерлесіміз қарсыластарынан оза шауып 3 алтынды еншіледі. Арсений Гизарян мен оның отбасын Алматыдан келген арнайы қонақ Анна Тарасян құттықтады. Ол Найри республикалық орталығының жастар қанатының жетекшісі. Арсений Гизарян бұл спорт түрмен бір жылға жуық айналысып келеді. Күн сайын жаттығу жасап, тек жексенбі күні демалатын айтады. Оған дәлел бала жасына қарамастан спортта керемет жетістіктерге жетіп отырғандығы. Арсен алда жаңа жеңістер мен жетістіктер көп болатына сенімді. Болашақта жаттығуды арттырып, спорт шебері атанғым келеді. Әр қашан қасымда болатын, қолдау білдіретін ата-анама рахмет. Барлық спортшыларға сәттілік тілеймін. Арсеннің әкесі Шаварш Егезерянның өзі бір кездері спортшы болған, жекпе-жек адамның ептілігін, төзімділігін және тактикалық ойлауын дамытады деп санайды. Ең бастысы спорт бұл тәртіп. Чемпионаттың 50 қатысушысының ішінен Арсен бірден 3 алтын алған, Қазақстаннан келген жалғыз өкілі болған. Самый главный здоровый, хороший мальчик будет. Спортшыда ең бастысы денсаулық, қалғаны оның дайындығына, шымырлығына, тактикасына байланысты. Алдағы уақытта тағы бір әлем чемпионатына дайындық жүріп жатыр. Алматы қаласында өтетін болады. Арсенді жарыстардың барлығына өзім дайындайым. Кезінде мен де түрлі чемпионаттарға қатысып, жүлделі орындарға ие болғанмын. Аталмыш шара Қостанай облысы Қазақстан халқы ассамблеясы ассамблея жастары төрағасы Руслан Мырзағалиев пен оңтүстік Астанадағы жастар қозғалысының жұмысы туралы айтып берген Анна Тарасянның баяндамаларымен жалғасты. Открытие во всех 15 регионах представительств. Алға қойған жоспарлар көп, солардың бірі барлық 15 өңірде этномәдени бірлестіктер жанындағы жастар қанатының өкілдігін ашу. Сондай-ақ жақын арада 1000-нан астам қатысушыны тартып, олармен көптеген жобалар жасау. Бүгін біз жұмыс қай бағытта жүргізілетінін талқыладық, жемісті жұмыс жүргіземіз деп үміттенеміз. Тәжірибе алмасу соңында жастар қанатының белсенділеріне қауым және облыстық Қазақстан халқы ассамблея өміріне атсалысқан үшін алғыс хаттар табысталды. Шерхан Нұрханұлы, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.